Жамбыл облысы әкімдігі білім басқармасының ұйымдастыруымен ұстаздық ұлы қызмет атты мұғалімдер мерекесіне арналған мерекелік шара өтті. Жиынға өңір басшысы, аудандар, Тараз қаласы әкімдерінің орынбасарлары, басқарма басшылары, республикалық мекемелердің қызметкерлері, үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері, жоғарғы оқу орындарының басшылары, еңбек ардагерлері, білім беру ұйымдарының басшылары мен педагогтер қатысты. Толығырақ сюжет сөйлесін. Мұғалімдердің кәсіби мерекесіне арналған іс-шара Асқар Тоқпанов атындағы Жамбыл облыстық қазақ драма театры әріптестерінің көрінісімен бастау алды. Педагогтердің жетістіктері туралы бейнеролик көрсетіліп, әсем әнмен жалғасты. Аймақ басшысы Нұржан Нұржігітов ұстаздарды төл мерекемен құттықтап, облыстың үздік педагогтерін марапаттады. Облыс әкімі ел ертеңі бүгінгі ұрпақты тәрбиелеудегі ұстаздардың ерен еңбегінің нәтижесінде жамбылдық оқытушыларды түрлі байқауларда жүлделі орындарға болып келе жатқанын айтты. Биыл облыс мұғалімдері бірнеше пән олимпиадалармен түрлі байқауларда жеңімпаз атанып, жүлделі орындарда иеленді. Атап айтқанда, өткен оқу жылы республикалық халықаралық байқауларда 4557 мұғалім жеңімпаз болу танылу, дарынды оқушыларымыздың халықаралық республикалық олимпиадалар мен ғылыми байқауларында 217 медальді шығармашылық және спорттық додаларда 1490 жүлделі орындарға иелену облыс ұстаздарының тынымсыз еңбегінің нәтижесі деп білемін. Осы сәтте пайдалана отырып, облысымыздың білім беру саласында абыройлы қызмет етіп жатқан 40 мыңға жуық мұғалімдерді өз алғысымызды білдіремін. Қымбатты ұстаздар, сіздерді тағда да кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймын. Білімде де білікті, ұлттық сана сезімі биік, мәдениеті жоғары, парасатты азаматтар тәрбиелеу жолында еңбектеріңіз жаңа берсін. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілеймін. Енді осы мерекелік сәтті пайдалана отырып, бірқатар ұстазды марапаттар ұрсат етіңіздер. Еңбек ардагері медалімен. Бүгінде Жамбыл облысының 1115 білім беру ұйымдарында 42894 мұғалім қызмет етеді. Оның ішінде мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында 6884, орта және жалпыға міндетті білім мекемелерінде 26197 ұстаз білім берсе, қосымша білім беру ұйымдарында 1978, балаларға арналған арнайы ұйымдарда 1214, колледждерде 1869 педагог қызмет етеді. Облыстағы 328099 балалар мен жасөспірімдерге дәл осы педагогтер тәрбиемен қатар білім беруде. Жалпы бүгінгі іс-шараға 960 мұғалім шақырылған. Бүгінгі салтанатты іс-шарада біздің облысымыздың білім саласында өздерінің қызметтерінде жетістіктері мен үздік нәтижелерге қол жеткізген ардагер ұстаздар, үздік педагогтар, білім беру саласының үздіктері өздерінің жетістіктеріне сәйкес марапатталатын болады. Бүгінгі іс-шарада жалпы 25 педагог марапатталады. Оның ішінде Қазақстан Республикасының Алтынсарин медалімен марапатталатын мұғалімдер бар. Еңбек ері медалін алатын ұстаздарымыз бар. Сонымен қатар облыс әкімінің құрмет грамотасы алғыс хатымен марапатталатын ұстаздарымыз бар. Жалпы барлық біз ұстаздарымызға осы кәсіби мерекелерімен құттықтай отырып, үлкен шығармашылық табыс тілейміз, жетістіктер көбейе берсін дейміз. Іс-шара талантты оқушылардың өнерімен жалғасын тапты. Өнердің педагогтерінің жемісті қызметі 2015 және 2022 жылдары облыстық оқу әдістемелік кабинетінің тәжірибесі республикалық деңгейде таратылып, жоғарғы бағаға иеленді. Жиынға қатысушылар мұғалімдерді мерекемен құттықтап, кәсіби салада жаңа белестерді бағындыра берулерін тіледі. Тахмина Тәлімжан, Нұрлан Бектұрсын, Ернар Сатыбалды, 77 News.